Сіздермен бірге Сағи және Нұртас. Бүгін біз Stick War Legacy ойын ойнайтын боламыз. Кеттік, ойнайық. Бүгін біз турнир ойнаймыз. Алдында біз ойнағанда мына жерден әлі сақталып тұр екен. Алдында ойнап жүргенбіз, сегізі осы жерден аяқталып қалған. Тез-тез мыналарды дамытайық. Oh no. Ананы дамытып жіберіппін. Бір рет дамытылмай қалды. Негізі садақшыны бір рет дамытпай қойған дұрыс еді, өйткені қылышшылар бізге керек болады. Бірден ең бірінші үш не жібереміз. Садақшы. Не болды? 1 миллион. Достар, бұл ойын өте қызықты. Бұл 18+ деп тұрады. Бұдан да енді жеңген. Бұдан негізі классический ме? Классический ма? Классикалық па, бір нәрсе сондай. К-дан басылатын ең біріншісі, иә. Ой, мынадан баспайсың ба? Соны бассаңыздар, соны бір көп жерлер шығады, соларды ұтсаңыздар, бүкіл поле ұтсаңыздар, 560 бет. Өте көп кристалл береді, бірақ екіншісінде қайта ойнасаңыздар бермейді, тек қана 20 кристалл береді, әдеттегідей. Енді бұны тез-тез Анау артына екі қатар садақ жетіп білемін, сосын атака шығады. Иә, сөйтеді, мен де білемін. Ой, ең бірінші қазір көреміз. Тоқтай тұрың енді. Бізде садақ шығара берейік. Иә, бізде садақ шығарайық, өйткені қазір олардың садақшылары біздің қылышшыларды қырып тастайды. Сондықтан негізі достар, бұдан негізі Stick War Legacy'да көбінесе садақшы немесе қылышшыларды жіберген дұрыс. Негізі ең мықтысы садақшы. Садақшы бір големді садақшылар оп-оңай жібермеймін. Оп-оңай жеңеді. Ана жаққа кетіп қалады ғой. Тас жетпей қалса, мына жаққа кетіп қалады ғой. Сосын өліп қалады. Иә, достар, білмесеңіз айтып қояйық. Қазір біз шабуылға шықпаймыз, өйткені бұлар әбден дайындалып Екі садақшы. Болды. Мыналарға бір садақшы керек. Сосын атака. Ой, шықса шыға берсін. Ой, бізге шық деп жатыр, бірақ біз шықпаймыз, кет бер. Кет. Достар, Голем шығарайық та. Голем 1500 теңге. Достар, бұны аз, големді арзандату үшін бәндегі классический дегенді ұту керек, иә. Мен ұтқанмын, сосын барып не? Жоқ, голем баспа әзір. Сосын басасың. Мына біздікі екі шығады. Екі қатар шабуыл. Мә, шабуыл. Кәні? Екі. Кеттік, біз де шабуыл жасайық, достар. Шашады қазір. Көзіміздер. Шашыңдар. Мына Тиранус Файр дейді. Бастары қалған. Қашан? Үйге кіріп кетейік. Шақ, садақшылар. Негізі қылышшыларды алу керек тез-тез. Ох, бұл өлді. Қазір бұл өлсе біз шабуыл жасаймыз қайтадан. Ойбай, мына Мәссаған, не қарсы. Сол қырылып батты олар. А, біздің садақ, біздің неміз айырылды. Көрдіңіздер ме, қашып баратыр. Біз өте... Ой, жоқ. Қорғаныста тұрайық әзірше. Голем. Сосын артынан мындай қорғаныспен жүретін. Мыналар керек емес бізге әзір. Қорғаныспен жүретін адамдарды қою керек. Өйткені олар өте мықты. Бірақтан біз оларды дамытқан жоқпыз, сондықтан олар Сәл мықтылау. Иә, кішкене мықтылау. Дамытсаңыздар одан сайын мықты. Көтерілу керек урон. Уа, жоқ. Өліп қалды. Енді ана ұстап аласың. Кеттік. Та-та-та. Қорғанып басайық. Достар, мен қазір мен голем болайын. Ол өте қызықты. Міне мен сары ең неде тұрмын. Мен почти нет, сонда міне осылай қарайды. Ол біз не болып тұрық? Басшылары. Біз қай жаққа жүр десе, сол жаққа жүреді. Бірақ біз өзіміз жүрейік әзірше. Кетейік, қазір өліп қалсақ жаман болады. Осы жерде тұрайық. Жай жүреді бір жаман. Кетіп қалды артқа. Мына мен мынаны Ешқайсысы болмай қояйық. Кеттік шабуылдасайық. Ойбай, бірден Жақында үй жинап қойыпты. Бұл біздің көлеміміз. Көлеміміздің жаны. Шәмәл жай. Ой, тағы да бар ма? Тиранус Файр. Бітпейді екен да. Бұл Ачарс Файр Жоқ, деген біздің қанша садақ- кристалл тұрады екенін көрсетейін сіздерге. Мындағы кіресіздер. Міне бұл Ачарс Файр, міне. Алайық та бізде. Мынау жоқ, бізге керек емес. 40 кристалл. Оны алғанша өз қолымызбен жеп. Ох, Атака! достар, жеңдік. Оп оңай жеңіс. Оп. Міне, достар, осындай кезде мынандай шықса, мынау бас, бірақ ол интернет қосылып тұру керек, Wi-Fi. Сол кезде мынаны бассаңыздар, мына 20-ны 2-ге көбейткенде 40 болады. Сол 40 кристалл береді. Екі ойынның кристаллы. Достар, мына қазір мына реклама кетсін, сосын кездесеміз. Достар, міне енді біз мына кім? Мәссаған. Занемен ойнайтын боламыз. Зане деген. Ал біз алтынға бай адамның суреті. Тоқта, тоқта. Соны дамыта бер. Достар, қазір мен емес ойнап жатқан, ол Нұртас ойнап жатыр. Нұртас менен де жақсы ойнайды бұл ойынды. Болды. Енді шабуыл жасаймыз. Готово. Достар, негізі 25, сізде 25 дамытатын болса, ол кезде көлем жақтан бастайсыз, ал 15 болса, мына шахташылар жақтан бастаған дұрыс. Иә? Ол ортада мынандай қорғаныс бар, бұны сындыру керек. Сосын барып бір-бірлеріне ата алады. Достар, міне, мына Нұртас мынау болып жүр. Көріп тұрғандарыңыздай. Я, мен бірінші барамын. Мә, саған ақша көп. Ой, шығарса едім. Достар, қазір мен ойнап жатырмын. Ой, жасын азайтып қояйық. Әлі бір. Достар, бұлар да бір-ақ адам екен әзір. Мә, саған бәлегінде тағы да садақшы жинайын деп тұр бұлар. Көрдің бе? Бізде садақшы Нүскер жинаймыз. Қазір қосайық. Ақша жетпейді. Негізі, достар, енді кіркашыдан 8 жіберсеңіздер, 8 жіберсеңіздер болды, ол жетеді. Өйткені мына 4, төрттен сол төрт, төртеуіне, біреуіне екеу істейді, сонда төртеуіне 8 істейді. Сондықтан төртеу жібере салған дұрыс. Достар, міне. Мәссаған, достар, қорғаныс адам келді. Ах, қолында скейтборд Капитан. тұр. Скейтборд. Як аты капитан. Капитан емес пе аты? Бізге керек емес сол. Ана, достар, мына капитанды біздің 4 садақшымыз қырып тастайды. Өте оңай оны өлтіру. Бірақ дамытсаңыздар. Атакаға шықпаймыз. Жоқ, шықпаймыз. Атакаға шықпаймыз. Атакаға шықты мыналар. Достар, атакаға шықса, мыналар көрдіңіздер ме, бірден бүйтіп қорғанып тұрады. Қорғансайшы, ана жақта тұр. Не кетіп қалды ол атака жасап. Бәсе. Қуама негізінде. Осы ғой, сол ғой. Қазір тым да кетіре алмайды. Мына садақшыларды үйіп төгіп тастайық. Кеттік ал, шабуыл. Ей, мыналар Көрдік. атакаға шықты, қуады. Сол ғой, біз шықсақ шығады. Қашты достар. Қайттан келе жатқан ес? Атака. Е, достар, бізді қырып қалды адамдар. Ой, жоқ, біздің адамдар қайта қырып жатыр. Қалай қырып жатыр? Қырып тастады қайта? Шешіп тастады ғой, шешіп. Шешке ұқсап. Ат мынаны. Жоқ, біздің садақшы атпа. Таяқты жеп қоясың. Өлді. 3 садақшы бар мыналарда. Шабуыл. 7 садақшы. Достар, болды. Біз ұттық деуге болады. Достар, мына жан жартысына келгенде олар көп адам жібереді. Көрдіңіздер ме? Айтып едім, сразу жіберді ғой. Осында. Біз ұттық тағы да. Баспа қояйық оны көргенше. Бізде кристалл бар. О, no. Қалды. Ей. Достар, осы реклама қала береді, кешіресіздер. Тез. О, міне. Ниндзя. Ниндзя адаммен аты қалай? Сразу лай. Уа, сразу деп қояды. А, кразу екен. Сразу деп қояды. Кразу лау. 25-тік болса, уа, ес. 125. Мына нені дамытайық мына? Қорғаныс бөлімі, найзасы. Бұ да ақшаны өзі бере ма? Иә. А ондағы не шахтерді дамытып. Е, адам ма? Онсыз да дамытты ма? Е, мынаны. Е, достар. Және мынау, және мына адам. Капитан шығарады. А, жоқ. Мынадан жіберу керек. Бізге садақтың өте қажет. Бірден алға жіберу керек. Өйткені мыналар қазір бізді қырып тастауы мүмкін. Сондықтан бұлардың бітісін шығарамыз. О, міне. Мен мынау болсам өте ұнайды бұл. О, жаңа. А, жоқ, ол атаға кетіп баратыр. Өлтіріңдер. Ей, соққы, соққы. Ей, мә керек болса. Уф. Шабу. Уа, ұшып кетті. Тоқта, достар, мен ох. Ойбай, артынан неше адам жүр. Ей, ата. Ата, пақылдаған деп қалады. Адам. Молодец. Ата қоймыш. Ата, ұшып кетпе. Ата. Ұшып кетті. Адам жіберу керек көп. Азың ата өліп қалды ма? Ой, не. Достар, міне өлтірдік. 125 адам. Достар, мынау не деген адам? Ата баба алайық та біз. Иә, ата өте жақсы. Өте жақсы. Жақындаса келді ме? Ойбу, бекер кетті. Адам шығады, адам шығады. Ақылдақ. Қосылсай. Басып тұра берсей. Баба. 201 белезе язығы. А, жоқ, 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 жоқ. Ю, өлтіріңдер. Капитандардан жіберейік. Ой, ақша бірден тартылып қалды. Мынаны, достар, көрдіңіздер ма? Ананың жаны әлі тосылмаған. Құттай. Големнің де. Иә. Қалай десе. Міне тағы да біреу келе жатыр. Ол міне. Ой, өшіресіз, өшіресіз. Ойнай береді. Осы ой. Достар, біз жеңдік. Ойбай, лазер. Лазермен ататыны. Атса да ата берсін, бәрібір біз ұтылмаймыз, иә? Ей, алға. Туду. Мә. Достар, біз жеңдік. Жеңдік. Тік, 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 тік. Жеңдік. Біз бітті. Сай сосымен бітті. Аяқталды. Жоқ, әзір біз видеоны аяқтаймыз. Кішкене тағы да ойнайтын боламыз десең. Ең соңғы тәжді алайық та. Достар, бізде екі мынау, ой. Главное меню. Игра. Жоқ, міне классика дегенге мынадан кіресіздер. Осыдан міне достар сол. Кіріп дамытайық. Достар, міне дамытып біттім енді. Сау, давайте.